Армурдақта ғайын эфирде ашық әңгіме бағдарламасы. Біз бүгінгі бағдарламада Шымкент қаласындағы жемқорлыққа қарсы күрес қалай жүріп жатыр. Осы тақырыпта әңгіме қозғайтын боламыз. Ол үшін мен бүгін студияға Шымкент қаласы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаментінің бас маманы Жамини Қамбар мырзаны қонаққа шақырып отырмын. Жеке қош келдіңіз студияға. Рахмет. Енді мынау сыбайлас жемқорлық қазіргі таңның өзекті мәселесі. Жалпы Шымкент қаласындағы осы бағыттағы жұмыстар қалай атқарылып жатыр, соның басын ашып алайық. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Өзіңіз білесіз, енді сыбайлас жемқорлықпен күрес қазір басты міндеттердің бірі. Бұл бойынша да тиісті жаңағы жұмыстар атқарылып жатыр, тиісті заңдарға өзгерістер енгізіліп жатыр. Жаңа күннен күнге осы бағытта жұмыстар күшейтіліп келе жатыр. Енді өзіңіз білетіндей, 2 жылдан астам уақыт агенттік өзінің жұмысын жаңа бағытта жүргізіп келе жатыр. Ол 3 модельді бағытта жүргізіледі. Ол жаңағы алдын алу басқармасы, жедел іздестіру және тергеу басқармалары бірлесе отырып жұмыс жасау керек деген. Себебі жаңағы алдыңғы қатарда алдын алу. Біз өзіңіз білетіндей, бұған дейін де агенттікте көбінесе жаңағы жедел іздестіру немесе тергеу бағыттарымен қылмыстарды анықталатын болған. Ал енді басты қазір мақсаттың өзі де бірінші кезекте алдын алу жұмыстарын жүргізу, жаңа сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін болдырмау және егер де сол жерден қандай да бір мәселелер туындап жатса, ар жағындағы жаңағы 2 бағыттармен бірлесе отырып жұмыс жүргізу осы модельде жүргізіліп келе жатыр. Енді біздің өзіңіз білетіндей нақты бағыттарымыз бар. Қалай жүргіземіз оны, қандай бағытта жүргіземіз. Біздің басты бір мәселе ол сыртқы талдау жүргізу, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтау бойынша, және де көптеген мониторингтер жүргізу сыбайлас жемқорлыққа қарсы, және профилактикалық жұмыстар арқылы, консультация, заңдағы өзгерістер, міне осы арқылы, осы бағыттарда жұмыс жүргізіп, біздің осы бір инструмент болып табылады. Бұл бағытта жұмыстар жүргізіп жатыр, өздеріңіз көріп отырғандай. Жаңа профилактика қазір басты мақсаттардың бірі. Бұл модельді жаңа 3 бағытын айттыңыз, олар қашаннан бері басталды және одан кейін өзгеріс бар ма негізінде? Енді сізге былай айтайын, бұл 2 жылдан астам уақыт болды. Жаңағы 2018 жылда бастау алған болатын, бірақ нақты осы бағытта алдын алуға, профилактикаға көп көңіл бөлген сол 2019 жылдарының орта жақтарынан бастау алды. Енді бұл жердегі айта кететін мәселе, бұрын көптеген азаматтар, лауазымды тұлғалар болсын, заңды білместіктен, немесе қандай да бір кемшіліктер жасап қоятын, құқық бұзушылықтар жасап қоятын. Оның соңы не? Оның соңы жаңа қандай да бір жазаға, жаңағы қылмыстық жауапкершілікке немесе әкімшілік жауапкершілікке тартылуы мүмкін еді. Енді қазіргі біздің мақсатымыз бірінші кезекте оларға түсіндіру. Негізі қандай өзгерістер болып жатыр. Негізі көбінесе мына жұмыста ол азаматтар енді біле бермейді. Қазір заң деген, мысалы айтайық, кеше мысалы егер де бұл басқаша жазылып тұрса, бір аптадан кейін ол нәрсе өзгеріп кетуі мүмкін. Заң талабы қазір өзі мына заманға қарай да өзгеріп жатыр. Соны білмей қалуы мүмкін. Ол жаңағы білместік, өзіңіз білесіз, ол қандай да бір тәуекелдерге, сыбайлас жемқорлыққа алып келуі мүмкін. Біздің мақсатымыз да сол. Сол нәрсенің алдын алып, оны түсіндіру. Негізі бұл өте дұрыс деп ойлаймыз. Себебі бұл көп азаматқа жаңа бұрын сұрақтар туындайтын. Неге ол тек жазалау немесе тек қана бір қылмыстық жауапкершілігін қарау ғана, одан көп эффект жоқ қой деп. Ең бастысы сананы өзгерту. Санаға көп көңіл бөлу керек. Себебі бұл әлемдік тәжірибеде ол өзін дәлелдеген. Тек қана жазалау немесе бір қандай да бір түрмеге апарып қамаудан одан үлкен бір не жаңа нәтиже шықпайды. Басты мәселе сананы өзгерту. Сол сананы өзгерту үшін не істеу керек? Оған сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру керек. Міне осы ба. Ал бізде Шымкент қаласында қалыптасқан ба мәдениет? Енді осы енді өте орынды сұрақ. Бір денен емес, жаймен деп келе жатырмыз оғанда. Сізге енді айта кететініміз, қазір енді көп лауазымды тұлғалармен, осы мемлекеттік қызметкерлермен, квази мемлекеттік сектордың қызметкерлерімен жұмыс жасап жатырмыз. Енді біртіндеп кішкене өзгеріс бар. Себебі қазіргі таңда өздері хабарласып, өзімнің тәжірибемдегі нәрсені айтайын, жаңа белгілі бір түсінбей жатқан жерлерін сол бойынша хабарласып айтады. Ертең біз осы үшін жауапкершілікке тартылып қалмаймыз ба? Сіздер дұрыстап түсіндіріңіздерші. Бізде осындай мәселе туындап тұр деген сияқты кейбір мекемелер, барлығы деп айта алмаймын, кейбір мекемелер осылай қазіргі таңда өздерінің бір алдын алу үшін де жұмысын жүргізіп жатыр. Одан кейін тағы бір айта кететін мәселе, ішкі талдау деген жүргізеді.
сыбайлас жемқорлық тәуекелден алдын алу бойынша әрбір мемлекет мекеме өздері жүргізу керек. Міне осыған дейін қазір талпыныс көбейіп жатыр мына мекемелер тарапынан. Өздері тараптарынан тәуекелдерді анықтап, бізге жолдап отырады. Көріңіздерші, қай жері дұрыс емес. Бізде осындай мәселе бар. Мысалы бізде деп айтады, мысалы осыдан 2 жыл бұрын осы бағытта біздің бір қызметкеріміз қылмыстық жауапкершілікке тартылып кеткен еді. Біз соны болдырмас үшін осындай нәрсе жасап жатырмыз. Қаншалықты дұрыс деп ақыл кеңес сұрайды. Бұның өзі де менің ойымша кішкене болсын өзінің нәтижесін берді деп ойлаймын. Беріп жатыр. Және біз енді бұны тоқтатпаймыз. Лайым қалаймыз. Бұл 100%-ға дейін бұны жеткізу. Енді барлығы бірдей емес. Біртіндеп келеміз деп ойлаймын оған. Енді басында айтып жүрдіңіздер ғой, жаңағы мәдениет қалыптастыру мектептен, жоғарғы оқу орындарынан да басталу керек деп. Ал осы сала жағында қазір қалай жүреді? Негізінде көпшіліктің әңгімесі бойынша жоғарғы оқу орындарында пара алу үрдісі әлі жалғасып келеді. Ал осылардың алдын алу үшін не істеу керек? Енді бұл жерде өте орынды сұрақ қойып отырсыз. Жоғары оқу орындарының арасында бұндай мәселелер кездесіп жатыр, оны мойындау қажет. Енді бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді қазір сізге айта кетейік, бірден бір өзгеріс қазіргі таңда әрбір жаңағы қазір біз осы жоғары оқу орындарында сыбайлас жемқорлықпен күресетін және соның алдын алу бойынша жұмыс жүргізетін азаматтар, қазір лауазымдар пайда болған комплайенс қызметкерлер деп аталынады. Осы комплайенс қызметтері енгізіліп жатыр. Ол қызметкерлердің басты мақсаты сол мекемедегі сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін алдын алу бойынша жұмыс жүргізетін азамат. Ол бір жерде лауазым жүктелінеді, немесе бір жерде ол штаттық бірлік болып бекітілген және оған қаржы төленеді. Айлық алады ол азаматтар. Енді ол бір, осының алдын алу. Екіншісі, мынау енді бұл бағытта жұмыс өте көп, жаңағы таза сессия дейді. Мына сессиялардың таза өтуіне байланысты қоғам өкілдері тартылады, осы уәкілетті органдар да бұл бойынша да. Одан бөлек енді профилактикалық жұмыстар біздің мақсатымыз да сол. Ол анау сабақ беретін бүкіл мұғалімдердің арасында, студенттердің арасында да осы бойынша біз енді қолымыздан келгенше барлық оқу орындарының азаматтарын қамту бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Одан кейін енді сізге айта кетейін, соңғы осы 3 жылда пандемия басталғаннан бері, осы 2020-2021 жылдардан бастап оқу орындарына қатысты, осындай мәселелерге қатысты мына 14-24 колл орталығына да қоңыраулар келе бастады. Бұл деген сөз енді біртіндеп студенттер бұрын өте қорқатын, жаңа сабақтан оқудан шығар жеру мүмкін, немесе оқуымнан айырылып қалуым мүмкін деген сияқты мәселе. Бірақ енді қазір сәл кішкене студенттердің де белсенділігін біз байқап жатырмыз. Енді одан бөлек осы айтайын, 2020-2021 жылдары бірнеше мұғалімдер де жоғары оқу орындарына қатысты, бірнеше мұғалімдер де жұмыстан босатылып кеткен болатын осы ақша сұрағаны үшін. Енді бұл жерде айтып отырмын ғой, бір нәрсе ол санаға байланысты. Мұғалім ол жаңағы білдіртпей айтып сұрауы да мүмкін. Енді оны біреу бізге айтпаса, оны уәкілетті органға, біреуге жоғары тұрған басшысына айтпаса, оны ешкім білмейді. Міне, бірақ енді бұл жерде бір жақты да қарауға болмайды. Кейбір кезде студенттер өздері де оқысы келмейді. Сол үшін оңай жолмен осы мәселені шешкісі келеді. Ол да мәселе бар. Негізі көбінесе сондай мәселелер де кездеседі. Өздері сабаққа бармайды, немесе өздері бір қиналғысы келмейді, оқығысы келмейді, сөйтеді де жаңа дайын болып тұрады. Бұл жерде енді екі жақты да кінә бар. Енді жаймен деп менің ойымша келеміз деп ойлаймын болғанда. Жаңағы қазір енді мынау бізде тек қана қазір бір ғана мемлекеттік жоғары оқу орны қалған. Қалғандардың бәрі сенімгерлікте және бағарлы жекеменшік. Енді жаймен де бұл жекеменшіктердің өзде абыройын көтеру үшін ол өздері де осыған жұмысқа жаңағы күресуге міндетті болу керек деп ойлаймын. Жаңа комплайенс қызметкерлеріңізде осы туралы айтып өтіңізші. Комплайенс қызметкер оны кім оқу орны өздері жұмысқа қабылдай ма, әлде сіздер орналастырасыздар ма? Ол былай болады. Жаңағы заңға сәйкес бізде осы 2020 жылдың соңында заңға өзгеріс енгізілді. Квазимемлекеттік секторлар және жеке секторларға да ұсыныс ретінде беріледі. Комплайенс қызметі құрылсын деген. Ол комплайенс деген қарапайым тілмен айтқан кезде сол мекеменің ішкі қауіпсіздігін қамтамасыз ететін азамат. Ол жаңағы комплайенстің бір мақсаты қазіргі таңда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша тиісті жұмыстар жүргізу керек. Бұл бойынша мекемелер өздері азаматтарды тағайындайды. Тағайындағаннан кейін міндетті түрде ол азаматтардың жаңағы толық сол азамат туралы ақпарат біздің уәкілетті органға жолданады. Және де біз әрбір 90 сайын, қазір уже бір жылдай болды, әрбір 90 сайын олардың атқарылған жұмыстарын алып отырамыз. Қандай бағытта не жұмыс атқарды? Олардың жұмыс атқару бағыты 4
неден тұрады, бағыттан тұрады. Ол біріншісі, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтау өзінің мекемесінде. Екіншісі, арыз шағымдармен жұмыс жасау, жаңағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша. Одан кейін үшіншісі, ол жаңағы мынау мемлекеттік сатып алу порталы, сондай финансовый жағы дейді, мынау қаржылық жағынан бақылауды жүргізу. Және де төртіншісі, мүдделер қақтығысын болдырмау, сыбайлас жемқорлық қылмыс жаңағы заңнамасын толық орындалуын қамтамасыз ету. Осы төрт бағытта ол азаматтар жұмыс жасайды. Бізбен, бізге ол тек қана сол азаматтармен біз тікелей жаңағы байланыста жұмыс жасаймыз. Егер де қандай да бір шағымдар түсуі мүмкін, сол азаматтар тиісті жұмыстарды атқарады. Енді бұл жауабыңыз түсінікті. Енді ал жалпы Шымкент қаласында қазір жыл басынан бері анықталған факторлар бар ма? Сыбайлас жемқорлық қарсы. Негізінде сіздердің басшылық тарапынан есеп беру кездерінде айтылатын жаңағы не дейміз, есептеріне егер мән беретін болсақ, ол жерде көбінесе білім саласымен бізде денсаулық сақтау саласына алдыңғы сапта тұрады. Ол әлі күнге солай жалғасып келеді ме негізінде, әлде өзгеріс бар ма? Айтайын, 6 айлық қорытынды бойынша қазір бірінші орында жаңа құқық қорғау органдары 30 қылмыс тіркелген. Екінші орында денсаулық сақтау 27 қылмыс тіркелген. Үшінші орында бізде құрылыс саласы 6. Төртінші, бесінші орындарда ол бізде жаңағы мәдениет саласы және білім саласы бізде тұр. Қазіргі таңдағы бұл мәселе. Енді сізге айтайын, бұл енді бұл салалар жылма жыл өзі ауысып тұра береді. То жаңағы білім саласы бірінші орынға шығып кетуі мүмкін, немесе төмен түседі, немесе денсаулық сақтау саласы түсіп кетуі мүмкін. Неге десеңіз, біріншіден өте үлкен қаржы бөлінеді ол салаларға, өзіңіз білесіз. Одан кейін барып азаматтармен тікелей қарым қатынас, ол жерде білесіз жаңағы күнделікті ол білімге де, денсаулық сақтау саласына да азаматтар күнделікті жаңағы барып тұрады. Ол жерде де жаңа адами факторлар болуы мүмкін. Міне осындайлардың әсерінен, осындай мәселелерден кейін осы салалар қазіргі таңда мына 6 айлықтың қорытындысы бойынша қазір осы рейтинг бойынша осындай болып тұр. Сала бойынша. Бұл жерде енді пара алу мен пара беру ғой негізінде бастысы. Иә, қазір 77 қылмыс тіркелген бізде. Соның мысалы сізге айтайын, 72-сі бізде парақорлық. Ол енді жаңа сыбайлас жемқорлық қылмысы болып саналады. Дұрыс айтқан, 72 қылмыс ол бізде сыбайлас жемқорлық қылмысы болады. Оның ішінде 59-ы парақорлық, 12-сі жымқыру. Хищение и жаңағы парақорлық. Иә, ол жерде алу және беру. Осы парақорлықтың алдын алу мақсатында енді азаматтардың да жәрдемдері тиіп жатыр деп естіп жатырмыз ғой. Енді жаңағы арнайы орындарға хабарлама берген азаматтарға, яғни сыйақы беріледі деген, осы туралы кішкене толықтырып өтіңізші. Күні кеше ғана менен бір азамат сұрады, егер сондай жағдай болса мен өзім тексеріліп кетпеймін ба деген күдікті сұрақтары да туындады. Соған байланысты бір толықтырып өтсеңіз. Өте орынды сұрақ. Иә, бұл енді айта кетейін, 1424 деген колл-центр бар, білесіздер. Ол 24/7 жұмыс жүргізеді, кез келген оператордан ол тегін. Енді сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңда да көрсетілген, сыбайлас жемқорлық қылмысын ашуға жәрдемдескен азаматтар бірінші кезекте мемлекеттің қорғанында болады және анонимдік сақталынады. Ол кәдімгі заңда көрсетіліп тұр. То есть ол заңдағы, егер де ол азаматтың аты жөні ашылып айтылып кетсе, немесе оған бір қандай да бір қысым көрсетіліп, сол жаңағы айтылып қойса ол азаматтың аты жөні, онда жаңағы сомен айналысқан азаматтың жауапкершілігі қаралады. То есть жаңағы уәкілетті органның қызметкерлері жауапкершілікке тартылады. Заңда ол нәрсе көрсетіліп болған. Анонимдік сақталынады және мемлекеттің қорғанында болады. Ол бір. Енді ол азаматтар мысалы бір қылмысқа тап болады, көреді, оны жаңағы 1424 колл орталығына хабарлап айтады. Айтқаннан кейін, бірақ ол жерде нақты дәлелді ақпарат болу керек, соны ұсынғаннан кейін тиісті шаралар жүргізіледі. Егер де ол азаматты соттың шешімімен кейін кінәлі деп танылса, ол азамат, онда жаңағы соттың үкімінен кейін ол азаматқа сыйақы беріледі. Сыйақы, өздеріңіз білесіздер, 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін, қазіргі таңда ол 3.300.000 теңгенің көлемі. Соған дейінгі қылмысты ашуға жәрдемдессе, соттың оң шешімі шықса, кінәлі деп танылса азамат, онда жаңағы 30 айлық есептік көрсеткіш пен 100 айлық есептік көрсеткіштің арасында сыйақы алады. Ол енді соттың шешіміне байланысты, қылмыстың деңгейіне байланысты беріледі. Ал егер де
1000 айлық есептік көрсеткішінен жоғары болатын болса, мысалы 5 миллиондық қылмысты ашуға жәрдемдесті дейік, онда ол 10% алады. Соттың оң шешімі шыққаннан кейін. Ол міндетті түрде берілетін нәрсе, ол жаңағы ешқандай көп азаматтар ойлап қалуы мүмкін, кім береді оны деген сияқты. Жоқ, қылмыс ашылды, сіздің хабарламаңызбен, сіздің ақпаратыңызбен жұмыс жүргізілді ме? Болды. Ол сіз міндетті түрде кейін соттың шешімі шыққаннан кейін сіз оны аласыз. Енді анонимдік міндетті түрде сақталынады. Ешқандай, егер де ол азамат хабарласып айтса, мен аты жөнімді айтқым келмейді, лауазымымды айтқым келмейді, бірақ мынандай жерде, немесе өзінің мекемесінде осындай азамат, осындай қылмыс болып жатыр, міне менің дәлелді нәрселер, құжаттарым бар деп айтса, ол азамат ешқандай жаңағы аты жөні еш жерде аталмайды, және оны ешкім білмейді. Кім хабарлаған не? Ал кейбір азаматтар айтады, мен жаңағы келемінді ашықтан ашық арыз жазуға дайынмын дейді. Ол азаматтар болатын болса, ол енді өзінің құқығы. Одан кейін барып, жаңағы бұл ақпарат ешкімге шықпайды, міндетті түрде осы бойынша жұмыс жүргізе. Енді бір мәселе ғана болуы мүмкін, енді азаматтарда түсініспестік болады да, жаңағы нақты ақпарат дәлелі жоқ, бір азаматтан, немесе үшінші бір азаматтан естіп алған әңгімені айтады, ол енді білесіз ғой, нақты дәлелді ақпарат болмаса, ол да дұрыс емес. Себебі, егер де бір адамға қатысты айтатын болса, ол адам ертең айтады, менің конституциялық құқығым, не менің намысым тапталды деп, ана азаматты дәлелденбеген үшін, ана азаматтың өзіне арыз түсіруі мүмкін. Міне осындай мәселелер бар, сол үшін нақты дәлелді ақпарат болу керек. Енді осыған байланысты бізде 2023 жылы жаңадан заң жобасы енгізілейін деп жатыр. Егер азаматта нақты дәлелді ақпарат болса да, және болмаса да, азаматтың жауапкершілігі қаралмайды. Сыбайлас жемқор қылмысын хабарлаған үшін. Сонда оның, ол азаматтың жаңағы айтқан сөзі дәлелін таппаса, онда ол азаматқа ешқандай жауапкершілік қаралмайды. То есть ана адам бұл азаматқа жаңа қарама қайшы жаңағы арыз жазуға неге оның жауапкершілік қаралмайтын болады. Міне бұл да бір. Ал бізде осы биылғы жылы бар ма осындай азаматтар? Хабарлап айтып жатқан азаматтар бар. Оның барлығы енді өзіңіз білесіз ғой, сот процесі болады. Оның барлығы жаңағы мынау соттың шешімі шыққаннан кейін ғана ол азаматтар марапатталады. Бірақ сізге айтайын, ол қылмыс бойынша хабарлап жатқан азаматтар ол бірден бір бар. Және біз енді оны білесіздер, оның бәрі анонимді болғандықтан біз енді ол жария ете алмаймыз. Түсінікті. Жалпы жәке, бізге белгілі мына уақыты өз мәресіне жетіп, егер қала тұрғындарына айтқаныңыз болса, марқабат. Енді қала тұрғындарын мен осы сыбайлас жемқорлықпен бірге күресуге шақырам. Жаңа қандай да бір сұрақтар болатын болса, мәселе болатын болса, немесе осы бір бағытта тиісті жұмыстарды атқаруға ұсыныстары болатын болса, біз дайынбыз жұмыс жасауға. Бірге, бірлесе жұмыс жасауға әрдайым біз дайынбыз. Рахмет жәке сізге. Құрметті көрермендер, мен естеріңізге сала кетейін, біз бүгін студияда Шымкент қаласындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстарын атқарып жатқаны туралы баяндадық, әңгімелестік. Енді ол үшін мен студияға Шымкент қаласы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаментінің бас маманы және Қамбар мырзаны қонаққа шақырған болатынмын. Мен өздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қош айтсамын, аман саулықта жүздескенше.